Бисмиллахиррахманиррахим. Ага, сіздің кітабыңызды оқи бастадым. Енді бүгін түсініп отырмын деп айта алмаймын, бірақ кейбір сөздері өте жаныма жақын. Сол бір сөзді оқып кеткім келеді де. Осы сөздің өзінде үлкен ғылым жатыр деймін артында. Мұны оқысам, тағдырын тектін үзбеген дейді. Тектін тағдырын үзбеген дейді болады да. Ол деген, яғни біз жалғыз мен тағдырым емес. Мен жаңа чектің тағдырын жалғасымын деген сөз емес. Енді оны Құранда бірақ сөзбен түсіндіріп кеткен да, Алла Тағала деген әркім өз қауым түзетпенше Алла оны түзетуші емес деген. Яғни қауым деген сөз не? Осы жеті атамен біз бір қауым боламыз да. Яғни біз жеті атамен жеті тармақ жалғанып тұрамыз. Тек жеті атаға тарайды. Жеті атаға не? Жеті атадан кейін өзгереді. Жеті атадан кейін өзгереді. Өліп кеткен жаңа аварияға түсіп кеткен жағдайлар, ол деген өзінің тағдырын тауысылған адамдар. Иә, енді сол мысалы сол ғой. Бұл мына бір ағаш жеті ата. Оны Құранда айтқан мүміндер деген бір бас бидайдың жеті сабақтан жүз дән, әр сабағында жүз дән берген дейді. Міне жеті туралы сол айтқанда мүміндер бір бас бидайдың жеті сабақтан бір, мысалы бір діннен жеті сабақтан жеті ата ғой. Әр сабағында жүз дән бергендей болады деген. Яғни, яғни біздің жеті аталығымызда әр аталығымызда жүз ұрпақтан Алла Тағала сондай есеп берген да, қалу керек. Мысалы жетінші атаңнан жүз ұрпақ, алтыншы атаңнан жүз ұрпақ, бесінші атаңнан жүз ұрпақ, осылай осылай ол мына 700-ге есептеп қойған. Мына мен институтта бізге былай оқытатын. Міне бидайды ектің ғой, бидай шықты, енді закон отрицания, дейді да. Яғни мына қамырын жібергесін, мына бидай, мына еккен бидайсыз өмір сүре алады. Адам да солай дейді. Міне ектің ғой, сен тудың ғой, ана бала біраздан кейін анасыз өсіп өзі тағдырын байланыстырады дейді да. Бірақ бұл деген енді иблистің жаңағы жобасы. Бұл жерде дұрыс қой, бұл жерде білімсіздік жоқ, бұл жерде білімсіздік тұр да. Барлық нәрсе жерден өнеді. Мына айтсам, мысалы малдың өзін дейді, жерсінбейді дейді да. Бір жерде мысалы бір облыстан келесі облысқа барған мал жерсінбейді, ана шөптің өзін. Сондықтан бұл жерде не тұр? Біз осы мына жаратылысты білмейміз, біз жерден қуат алып тұрамыз табанменен. Біздің жүрегіміз жерден жаралады. Мінекей жермен жалғанып тұрады, оң аяқпенен жүрек соғысың. Егер де сенің жүректің соғысыменен екеуі сәйкес келмесе, сен жерден ажырайсың. Жүрек соғысын айырмасы, сен екі ортада қалтақ қаласың, кез келген дейін ақпарат ала бересің да. Міне жерге жалғану деген ол міне ақ табанды болу, өріс қазақта тұр да, әйелдің табаны да жәннат деген да. Міне әйелінде міне жер жәннат, төртінші қабаттан кейінгі көбеттерде жердің астында өмір бар, жердің астында жәннат бар. Сол ана қызыл мысалы күн қызарып шығады, яғни ұяттан, қызыл қуаттан шығады, қызарып батады. Ана күн жерге жақындаған кезде қарасаң қызыл пайда болады. Неге? Жерден қызыл қуат өніп тұрады. Біздің ұятымыз, біздің өміріміз барлығы сол ұяттан пайда болады да. Жанның негізінде сонан пайда болады. Иманның барлық нәрсе сол қызылдан пайда болады да. Қызыл ұят мінекей. Сондықтан деген орыстар айтады ғой, совесть половина веры дейді. Иә, ол сол ғой, сол күн. Сондықтан енді мынау біздің тектілік дегеніміздің өзі ең ұзын осындай қуат, ол қызыл ұятпен жалғанып тұрады да. Егер де біз ұятымыз жоғалтсақ, тектілік үзіледі. Міне тағдырын тектен үзбеген деген яғни ұятын жоғалтпаған деген сөз. Енді соны пайғамбарымыз не деген? Иманның жартысы әйелде деген. Яғни еркек адам ұятын жоғалтып алуы мүмкін, соғысады, бірақ біздің елдігімізді халқымыз сақтайтын әйелдер. Міне әйел адамнан ұят жоғалмау керек. Мінекей еркек адамның, сондықтан дейді жаман еркектің дейді басын жақсы әйел төрге шығарады дейді. Міне осының өзі не? Ол неден болды? Ол әйел ұят қызылды қондырушы. Сондықтан қыз дейміз да, қыз деп атайғанның өзінде де сол қыз шырақ дейтіні. Сонан бастады, қызыл қуатты таратушы ғой енді. Міне осындай осындайды мына енді кітапқа келетін болса, бұл кітапта саған осындай деп тұрмын. Бұл қайсанмен келіп тұр мына. Мысалы сен бұл енді сен бастаумен келіп тұр екенсің, алғаз бастаумен келіп тұр жақсы мен жаманды. Енді осының ішінен сен оқып отырсаң бір не иә сыйған ол сол бір жайсыз болады да, мынау менім менде бар ғой мынандай деп сені бір жамандап, сені бір сынап отырғандай болады да, әсер болады өзіңе.
жоқ, тұра тұр енді. Сондай, бұна ішінен тауып аласың бір санды тағы да, сол санды өлең саған сондай әсер берді. Немесе, сен сол сан саған жаныңын майдай жағат, я түсіңді көрсетеді. Сол санды. Сол сенің тектіліктің, мұна отырған енді мұна, тағдырың тектіліктің жібі сонан тұр. Сонан, яғни сенде қарсылық қайналып кетін, көлеңкең сонда тұр. Сол көлеңкеңді көресің, яғни барзақ әлемінің жалғауын деген сол ғой. Барзақ әлемінің жалғанасында сен соны енді әр қарай осыны дамыта берсің, дамыта берсің, соның ішіндегі мән түсінесің, соны екеу, үшеу көбейе береді, көбейе береді, көбейе береді, сол сияқты сенің бұна ішінде сандарың көбейеді. Бұл бір, бұл яғни үш нәрседен тұрады. Бұны мәшһүр Жүсіп атамыз айтқан, мен бір қызық керемет көрдім дегенде, жалаңаш, соқыр, саңырау, үшеуі бірін-бірін жетектеп жүр екен деп. Мінеке осы мұнау, қазір мұнау соқырлықпен байланысып бірінші, адамның көру қалатын. Енді екінші кітапта ол баратта ол жалаңаштық бенен. Я мұнау жалаңаштық, анау көру. Сосын үшінші кітап болып мұна жан саңырау дейді үндесті. Үшінші кітапта үндесті болады. Осы үш адамның тектілік қасиеті ғой. Осы тектілік қасиеті сен қандай мінезбен жалғанып тұрың. Яғни Абай атамыздың 72 мінезін бізге қазір қарапайымда осы заманға сай біздер арқылы, мына зікір арқылы халыққа таратып отыр. Енді бұның несі жеңілдігі неде? Қазір жағдайда бізде ата жол басталған кезде біз бәріміз мәңгүтпіз. Тіптен дәрет алу дегеннің өзі білмейтін еді. Арыстан бабаның басына барып дәрет алдыратын да. Айтуы апарсаң болды дейді ғой, жұрттың бәрін жаппай зираттады, зираттады. Сонда нет, сонда өзінің ана көлеңкесін тезірек өткізу керек еді, арыстан баба арқылы көлеңкесін өткізіп, оның түс көреді, көлеңкесін тану керек. Ол түс арқылы болды. Жұрт түс көре бастады, дүниесі түзеле бастады, жақсара бастады. Бірақ осының бәрін біз енді дамытуымыз керек еді, оны тазалықпен, ар-ұятпен, шариғатпен бекітіп, әрі қарай біз осы тұрған мағрифатпен екі ортаны шариғаттың арасын жаңғыртып, біз тарихымызды түзеуіміз керек еді, тарихатын. Осының бәрін жоғалтып алдық біз. Жоғалтып алдық та енді қазір енді осының бәрін басын бастау керек болып тұр. Енді не осы? Енді міндетті түрде шариғатты меңгермей, сен тарихатқа жол жоқ. Мінекей. Сол шариғаттан мінекей, сен шариғаттан, мына Яссауимыз айтқан, сен шариғаттан дейді, өзіңнің шариғат деген базар өзіңнің неңді нәрсеңді аласың дейді. Міне қазір. Бұл тұрған мінекей шариғат қазір. Осында сен өзіңнің нәрсеңді аласың, сен өзің табасың да мінезіңді. А, мынаны түзеу керек екен ғой. Мынау деп сосын әрі қарай сен даму басталады мінекей.